Хабарымыз жалғастырамыз. Ақтоғай ауданы Жалаулы ауылдық округінде егін және мал шаруашылығы қарқынды дамып жатыр. Оның ішінде асыл тұқымды жылқы өсіру шаруашылығы да бар. Төрт түліктің төресін бағып табыс тапқысы келетіндер көп. Солардың бірі жайлы келесі сюжетте. Жылқы десе делебесі қозып, бәйге десе барын беруге даяр қазақ үшін аламанның орны бөлек. Астына ат деп, қолына қамшы ұстағанға тамсана қараймыз. Сондай жандардың бірі Баттал Мұсалы. Жылқы шаруашылығымен айналысады. Асыл тұқымды ағылшын жылқыларын өсіреді. Жаңа жылқыны енді жуырда сатып әкелдім оны. Бұл Америкадан бір жасында 110 мың долларға келген жылқы. Соны жуырда осы сатып әкелдім бір айдың көлемінде. Енді негізі бұны қанын ал, жылқымның қанын өзгертуге соған сатып әкел, айғырлыққа. Алған бәйгелерім енді, жақсы бәйге Семейде Дәулет Тұрлыханов ас бергенде сол жерде барып құнан жарыстаттым. Облыста да, облыста аттым. Баттал Әлкенов 2014 жылы шаруа қожалығын ашты. Содан бері іскер азамат жылқы мал өсіруді қолға алған. Шаруашылықта жалпы 100-ден астам жылқы өсіріледі. Жылқы енді бала кезімде мен өзім жылқыға құмар болдым. Содан жылқы шаруашылығын таңдадым. Бұл ағылшын жылқылары. Астанада енді ағылшын жылқыларын ұстап отырмын. Сол енді араб пен шата жылқыларым бар. Қазақы жылқыларым бар. Астанада 20 шақты бәйгеге жүгіретін осындай ағылшын жылқыларым бар. Қарамал ұстап отырмын. Шаруа қысқы жемшөбін төбе-төбе үйіп дайындап қойған. Мал азығымен қамтуда мәселе туындамайды дейді. Кәсібі мемлекеттен қолдау тауып жатыр. Лизинг арқылы қажетті техникаларды алып жұмыс жасауда. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс Ақпарат, Ақтоғай ауданынан.